Өзге де мәлімет, аймақта мемлекетті қолдаудың игілігін көріп жеке кәсіппен айналысып отырған отбасылар көп. Солардың бірі Наталья Свахина. Ол өткен жылы 8 миллион 600 мың тенге көлемінде төмендетілген пайызбен несие алып, қазір өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Табыстың көзін тапқан жанмен әріптесім тілдесіп қайтты. Кәсіпкер Наталья Свахина бұл жерге бір қарағанда ғашық болдым дейді. Себебі табиғаттың мұндай сұлуына тамсанбай қарамау мүмкін емес. Мұнда салынған үйлерде қала жұртшылығы мен басқа аймақтардан келетін туристер үшін өте жайлы, барлығы европалық стилде жасалған. Біз ең алдымен үйде бөденелерді өсірумен айналыстық. Кейін бұл кәсіпті қалада дамыту мүмкін емес болғандықтан арнайы орын іздестірдік. Сөйтіп осы ауданға тоқталдық. Кәсіп бастау жолында мемлекет тарапынан көрсететін қолдауларды қарап шығып, өткен жылы қыркүйек айында ауыл аманаты жобасына қатыстық. Ол жерде 8 миллион 600 мың теңге көлемінде төмендетілген пайызбен несие берді. Қазіргі таңда бұл несие толығымен өтелген. Біз оған демалыс үйін салдық. База аумағында жайлы коттедждерде қонақтарға қолайлы жағдайлар жасалған, тіпті экологиялық таза ауыл өнімдеріне жасалған ас мәзірінде түрлі тағамдар ұсынылған. Сонымен қатар демалыс орнының маңында монша да бар. Люди. Наталья Свахина қазіргі таңда туризм саласын дамытуға жақсы үлес қосып жүр. Демалушы азаматтардың да саны артып келеді. Келешекте осы бағытта бизнесті дамытуға жаңа үйлер мен аспалы жол салғысы келеді. Менің ойымша оның қолынан келеді. Осындай кәсіпкерлеріміздің қатары арта түссе екен деймін. Өйткені табиғат әсем аймағымызға келуші туристердің саны артып келеді. Әрбір кәсіпкердің жұмысының жемісі әрине келушілердің көңілінен шығу. Қазіргі таңда бір қуантарлығы өңірге әлемнің түпкір-түпкірінен келіп жатқан туристердің күн санап артуы. Жеке кәсіпкерлер алдағы уақытта жобаға тағы қатысып осы жердің инфрақұрылымын жақсартпақ. Қарақат Жақсылқызы, Елнұр Нұрайханов, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.